bed while I BB bed. Sarımdan asılam sene. Махабат саябағына қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер және біз 1000 эфирді аяқтап, 2-ші мыңдықты бастадық. Бүгін 1000-ші эфирден гөрі 1001-ші эфир маңыздырақ деп мына шашымызды бір алдық. Қалай екенін жазып кетіңіздер және аңдатпа көріңіздер. Біз бастаймыз. Ал құрметті қатысушылар, 1001-ші эфирлерің құтты болсын. Ya кешегі күн ерекше болды. Кеше біз құрметті көрермен қалаулым, қалаулым сен және бір болайық жобаларының 1000-ші эфирін кәдімгі құттықтаған едік. Ұнады ма? Қатысушылардың білмеймін қалдары қалай екенін қазір сұраймыз ғой. Өзім әйтеуір 2 түн бойы ұйықтаған жоқпын, Шахмырза. 1000-ші эфирге дейін уайымдап ұйықтаған жоқпын. Не деген кісілерден мына жерде интервью аламын дегеннен кейін кеше жаңағы неше түрлі эмоциялардың толып қалғанынан тағы ұйықтаған жоқпын, білмеймін енді. Сіз бірақ қатып ұйықтап келгенсіз. Мен керісінше ұйықтамай қалдым, бірақ дегенмен бүгінгі 1001-ші эфирді ерекше бір көңіл күймен өткізейікші, я. Кейбір қатысушылар жаңағы тойдың куәсі бола алмай қалдық деп ренжіп, неге нақты белгілі бір қатысушылар мына жерде отыр деп кәдімгідей біраз әңгімені естідік, бірақ қазір мәселе онда емес. Қазір менің ойымша өте маңызды бір мәселені атап өту керек, иә. Бүгін бір болайық жобасының 1001-ші эфирі және бүгін бір болайық жобасының қатысушысының, яғни біздің Нұрланның туған күні, қошеметтеп қояйық. Туған күнің менен, туған күнің менен.
Туған күніңмен, туған күніңмен, туған күніңмен. Я, Нұрланның туған күні екенін қатысушылардың бірі білсе, бірі білмей жатыр. Медина мысалы, мүлдем білмедім дейді. Нұрлан, туған күнің құтты болсын, бір басың екеу болсын, сөйтіп бақытқа бөленіп жүре бер. Жаңағы менің ойымша сенің қолыңнан бәрі келеді. Өте ақ көңіл, жүрегі сондай таза, көңілі қашанда ашық, жансың тура сондай қалпыңмен қала бер. Ашуланба және сонда менің ойымша өмірдегі барлық есік сен үшін ашық болады. Ата-анаңа ұзақ ғұмыр тілеймін. Туған күніңмен, Нұрланжан. Иә, Нұрланды туған күнімен құттықтап танысам десеңіздер, www.1molayik.kz сайтына өтініш толтырыңыздар дегім келеді. Ал, содан кейін, ең маңызды мәселе, тағы да комментарийлерден оққам ғой, Бек Сұлтан мен Аружан ұрсып қалды ма, неге екеуі бірге отырған жоқ, неге Аружан соң кейін кетіп қалды деген сияқты сұрақтар көп болды. Біз негізі басында Аружан қалады дедік, содан кейін қалмайды дедік, өйткені жаңағы қатысушылар ауысты деген сияқты. Ұрысып қалған жоқсыңдар ғой ең бастысы, Бек Сұлтан? Ассаламу алейкум баршаңызға. Жоқ, ондай болған жоқ, бірақ кеше көп сұрақ сол болды. Ұрысып қалдыңыздар ма, Аружан жоқ деген сияқты. Жаңағындай Бекболат Ағырке отыр, неғып сіздің қасыңызда Аружан жоқ деген сияқты. Енді эфирде бізде барлық сезон келді ғой, сондықтан құттықтап келген екен, неғып адам шаңыз шектеулі болды, өздері де біліп көрді. Негізі ондай арамызда ештеңе болған жоқ. Аружан кәдімгі бұлқан талқан болып жүреді, неге мен қала алмадым, неге отырмадым деп, иә? Ренішің басылды ма? Я ренішім, мен шай орамал кепкенше дейді ғой, сондай болды. Өзі айтып, өзі сенбей тұрған сияқты осы сөзге. Бірақ бүгін бәрі жақсы, Бек Сұлтан мен Аружан міндетті түрде ортаға аламыз. Бірақ кешегі күн кәдімгідей бір ерекше болды. Тойдың болғанынан боладысы қызық дейді ғой. Мыңыншы эфирді қалай атап өттік, бір еске түсіріп алайық. Содан кейін оған байланысты талқылайтын әңгімелер де бар. Назарымыз экранда болсын. Құрметті көрермен, қалаулым жобасының екінші маусымына қош келдіңіз. Мүмкін сіздермен бір болды. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде бір болайық жобасы. Студияда мен Анна Данченко. Біз сіздермен қайта кездескенімізге өте-өте қуаныштымыз. Мың түрлі көңіл күй сыйлады. Үшінші маусымның қатысушыларын қошеметпен ортаға шақырайық. Екінші мұндыққа аяқ басты. Қалаулым жобасының екінші маусымына қош келдіңіз. Мың бірінші бөлімде қандай қызық болмақ. Сәлденге бір болай. Деген сияқты, иә, шынымен де кеше жобаның тарихына қатысы бар жандардың енді барлығы демесем де көбісі келді. Келе алмай қалған Шынар бар, Шынар қайда, неге шақырмадыңдар деген сияқты сұрақтар болып жатыр. Шынар Семейге кетті, пәтер алам дейді кәдімгідей. Анасы екеуі сондай бір шаруалар бар екен, сондықтан келе алмады. Розанды шақырдық. Роза, сабағым бар, жаңағы бір конкурсқа дайындалып жатыр едім деп ол да келе алмады. Бірақ дұғай-дұғай сәлем жолдаймыз эфирден. Және жаңағы кеше марапаттады ғой енді біздерді, жаңағы үлес қосқан үшін деп. Сол марапатты міндетті түрде ол кісілердің қолдарына жеткіземіз деген ниеттеміз. Бірақ ең бастысы, әр маусымға қатысы бар жандардың бәрі түгелімен эфирде болды. Ұнады ғой, иә, ең бастысы. Ұнады ма деп бекер сұрап жатқан жоқпын, өйткені кеше жаңағы құттықтаулармен қатар екі қатысушының есімі ерекше аталып жатты комментарийлер бөлімінде. Ол Гүлмира және Құндыз. Яғни төртінші маусымның қатысушыларын көргенде аллергияларын ұстап қалды ма, не болды деп кәдімгідей. Қонақ келгенде осылай қарсы алушы ма еді деп Гүлмира кәдімгідей ұрсып тастады. Кеше тіпті Венераның өз сөзі естіді ғой, ой ой не деген, мен ана жерде қарап отырмын да қал, не болып жатыр мына жерде деп таңғалып қалдым кәдімгідей. Отырайық, ұзақ әңгіме болатын сияқты. Қайырлы күн, бүгін ерекше әдемі болып отырсыздар. Шаш қалай шаш? Шаш күшті, керемет болып, ерекше жарыса деген сізге. Қошақаны қойдың болады. Камила ханым да әдемі болып тұр. Кешегі
кеше өзімнің сөзіме байланысты айта кететін болсам, 4-ші маусымда негізі енді біз күштіміз деп көп несе айтып жатады ғой. Сондықтан мен жай ғана бір эмоцияларын көрейін, ашуландырып көрейін деп жаңағы қажың бар еді ғой, жаңағы біреуің семіз, біреуің арық деп соны айта салайын деп бір күлкілі қып айтқаным бар еді. Бірақ өзіме жаман болып қалды да. Кеше түнде енді директе де бүткіл сообщениялар көп жазылып, жаңағы таңғы намазымда сен өліп қал деп тілеймін деп жазған кезде түнде ұйықтай алмадым. Камила ханым, мен сіз сияқты ұйықтай алмай келдім. Өйткені енді қаншама мән бермеймін дегенмен көңіліме алам ғой, енді жүрекке тиеді. Енді әсіресе өліп қал деп, қызым бар ғой, өліп қал деп айтпаңыздаршы. Енді артық айтып жатсам, бірінші кім, Венера ханым, сізден кешірім сұраймын. Негізі менікі жай ғана қалжың түрінде болған, бірақ жаңағы аңдамай сөйлеген ауырмай өледі демекші, өзім осындай ауыр сөздер естіп қалдым. Халықтан да кешірім сұраймын. Сен кеше неге түрлеріне тиістің? Мен соны түсінбедім негізі. Жоқ, енді жаңағы олар 4-ші маусымның қатысушылары көбінесе біз деген ерекшеміз деген сияқты өздерінше бола береді да. Сондықтан мен олардың шынайы түрін көргім келді. Қазір мен оларға осылай тиіссем, олар көрсетеді ғой өздерін деген сияқты жаңағы қалжыңдап айтып қалып едім. Сонымен болмай қалды ғой. Болмай қалды ма? Ұрыспады ма олар сенімен? Ұрыспай қалды, иә. Шынымен де ұйымшыл ба екен? Жоқ, мен енді ұйымшыл деп ойламаймын. Жай ғана бір күндік қонаққа келген. Бір ұрыстырайын деп едім, болмай қалды дейсің ғой, иә. Бір күндік қонаққа. Бірақ қызық екен, негізі бұл мыңыншы эфирді тойлағанда оның қажеті қанша еді? Енді кәдімгі қонақ болып келді, бір 20 минут отырды, содан кейін кетті. Енді оған тиісіп қажеті қанша? Бір сөзбен айтқанда кешірім сұрап жатсың ба? Бір сөзбен, я артық айтсам, айып етпеңіздер, кешірім сұраймын. Кімнен кешірім сұрап жатсыз? Бірінші Венера ханымнан кешірім сұраймын, артық айтып қойдым, я шынымен, бірақ қалжың түрінде болған. Әсен, Венерадан редактор болған үшін кешірім сұрап жатқан жоқсың ба? Бұл адаммен әлі талай жұмыс істейміз ғой, ұрыспай қояйық деп. Венера, ұрған сияқтысың ғой, кеше шығарып алып. Шыныңды айт, Венера, ұрдың ба, жоқ па? Жоқ, маған ештеңе деген жоқ. Адамгершілік тұрғысынан айтып тұрмын да, негізі өзімдікі дұрыс болмады ғой, дұрыс болмаған дұрыс болмады деп айтып жатырмын. Енді сол мен артық кетіп қалсам. Түсінікті, енді Гүлмира кешірім сұрап жатыр. Құндыз не дейді екен? Құндыз бүгін кәдімгідей бір, білмеймін, рингқа төбелеске дайын келген сияқты болып отыр ғой. 1001-ші эфирден 1001 комментарий алған Құндыз ғой енді кеше. Жалпы мен ешкімнен кешірім сұрамаймын. Сұрайтын да ойым жоқ. Мен фактпен сөйледім. Және де кіре салып неге Саматтың жағасынан алды деп жатыр ғой, содан бастайықшы енді. Кішкене уақыт берсеңіздер, неге мен Саматқа тиістім? Енді Дана құрбым болғаннан ғана емес негізінде. Осы жерде отырған кезде Дананы да қаншалықты жақсы қыз екенін көріп жатыр қой, бірақ мынандай нәрсе бар да, халық көбінесе бізді осы жерде отырған қалпы кейпінде ғана таниды да бізді, кімнің қандай екенін. Мен орысқақ, емес атам, Бексұлтан сабырлы деген секілді қып таниды. Ал сыртқа шыққан кезде көп адамдар өзгереді. Соған қарағанда мен 200 емеспін дегенім ғой. Мен сыртта қандаймын, іште де сол қалпында фактпен сөйледім. Бір рет мынандай қызық болған. YouTube-та отыр, Дана отыр ғой деймін, үміткермен, иә, ортада. Хаттар жазылып жатыр көрермендерден. Сол кезде Саматтың өзі жазып қалған екен, иә, YouTube-та ма, Instagram-да ма, көріп қалдым. Енді өзіңе де сол керек деген секілді, әр жігітке жабысшысың ғой деп Данаға өзі жазған екен, өзінің атынан Самат. Енді мен ойладым да, енді егер де комментарийде соншалықты батыр болса, онда осында да келіп жатса, егер де батырлығын осы жерде таныта алатын шығар деген ой болды менде. Және де сол мақсатта микрофонды қолыма алып тискен болатынмын. Че там дегендей. Бірақ сөйлеген жоқ ол кісі, үндеген жоқ. Мен сізді танымаймын, қоя салыңыз, сөйлемеймін деген секілді құтылып кетті. Сол мақсатта айттым, я мяусыз деп. Өтірік па? Мәс. Және де айта кететін мынандай жағдай бар да, біз қатысушылар, білмеймін енді қаншалықты қазір дұрыс айтамын, үшінші адамды біз келіктірмейміз араға. Біз пікір таласақ, бір-бірімізбен пікір таласамыз, иә. Соңында менің білуімше, сіздер Шахмырза Камил ханым қорытынды жасап, бізді түзейтін жерде түзейсіздер ғой. Бірақ кешегі тарапта мен ол 4-ші маусым қатысушылары өз-өздеріне тұрып бере алмай, Анна ханым ол кісілерді жақтап алып шықты да, мен Анна ханымға ештеңе айтқан жоқпын, артық тек 4-ші маусымға әңгімем болды. Өйткені ол кісілерде өздерін қалай айтсам екен, айта берген сайын бүйтіп 4-ші маусым мықты, 4-ші маусым мықты деген сайын ол кісілер бір көкіректеніп кетті да. Міндетті түрде бір публикация салынып қалса Инстаграмда, әр қайсысы бәрі болмаса да бір екеуі салып жазып қояды, я шынымен де 4-ші маусым мықты ғой, мыналарақ қаңғырбас екен, мыналарақ там кальян шегеді екен, осыларақ ұрысқақ екен, әлі біреу байға тимеді деп айтып қалғыш комментарийде. 4-ші маусым саған сөйтіп жазамын комментарийде. А, солай ма? Иә. Yeah.
Al мында келген кезде кеше барлыгы периште болуп отура калды. Унун барлыгын халык бей бермейт. Бирөө билсе, бирөө билмейт дегенде. Неге маган атылмаска? Жане де, я, айтып жатыр ғой, шыны менде 4-ші маусым мен 5-ші маусымның айырмашылығы, құрметті қатысушылар, санда ғана. Олар 4, біз 5-ші маусым біз тек қана. Жане де, неге бізде той аз? Жалпы мен осыған күлкім келетті. 4-ші маусымда той көп болды, өйткені байқасаңыздар, ол жерде 3-ші маусымда танысқандар 4-ші маусымда той ұстады. 2-ші маусымда танысқандар Я, 2-ші маусымда танысқандар 4-ші маусымда той ұстады. Тіпті 1-ші маусымда танысқандар 5-ші маусымның басында ел той ұстады ғой. Я, неге сіздер кішкене сол жағынан да қарастырмайсыздар? Бізді ғана кінәлей беремін. Мәселе бізде емес кінә. Мен мысалға өзім мақтанатын жұптар бар бұл жерде. Тіпті 1-ші рет осы 5-ші маусымға 1-ші рет келіп, 1-ші рет танысып атқан қатысушылар да бар. Ол Асинат пен мысалға Қазбек бар. Я, біздегі Аружан мен Еско. Бірінші танысқан жоқ па, әлде бұрыннан таныс болып па еді? Шынымен де, нәтиже? Нәтиже осы жерде болды. Мәссаған, мына жерде кәдімгі. Соңында мен үгіттеген сияқты ғой, қыздарым. Венера ханымға қатысушылар келесі 6-шы, 7-шы маусымда үйленіп кетуі мүмкін. Мүмкін, мысалға мен өз басым осы маусымда қолымнан келмей қалса, мүмкін. Келесі маусымда мүмкін кім біледі? Иә? Тұрмысқа шығып кетуім де мүмкін. Сол себепті де үйтіп 5-ші маусым жаман деп айта берудің қажет жоқ. Караокеге барады, ақ болды, көк болды. Күндіздің 6-шы маусымға келу ниеті бар сияқты, ә? Мүмкін деп. Шынайымыз. Біз шынайымыз, Шахкеріміз. Қандаймыз, сол қалпында айттық. Мен де сол үшін кейде опық жейтінім бар, бірақ та кешегі сәт үшін мен кешірім сұрамайды екен. Енді мен байқап отырғаным, мына жерде кәдімгі 4-ші маусым, 5-ші маусым, 3-ші маусым деп, бұл кәдімгі менен үнемі сұрайды, руың қандай Шахкерім деп. Мен ешқашан айтпаймын, қазақпын деймін. Бұл тура осы сияқты. Сендер бір жобаның қатысушысысыңдар. Қай маусым екені маңызды емес ол. 4 пе, 3 пе, 1 ме. Сондықтан да бізге де маңызды емес ол. 1-ші маусымда танысып жатқандар 8-ші маусымда үйреніп жатса да, олар біздің жоба арқылы үйреніп жатыр. Бұл жерде маусым аралық жарыс жоқ. Ойбай, мына маусымда көбірек болыпты, мына жақта азырақ болыпты деп. Сондықтан енді жарайды енді Құндыз. Енді ішіндегі жиналып қалған шынайылығы. Бірақ бастаған оның бәрін 4-ші маусым ғой. 6 аяғадан басталды ғой бұл дүние. Сен біздің қатысушылар ондайды бастамаған. Жоқ, енді былай келсекші қатысушылар. Енді не болса да, кім қандай провокация жасаса да, бір үйдің балалары болыңдар. Шүйткені маусымға бөлініп, сендер артықсыңдар, біздер кембіз. Анау мынау, маусым адамды белгілемейді. Адам маусымды белгілейді. Сондықтан өздеріңе қараңдар, өздерің жақсы жүріп, жақсы әрекет жасап, кәдімгі дұрыс тұрып, дұрыс жүрсеңдер, онда ешкім сіздерге ештеңе айта алмайды. Мына жерде мен керісінше осы маусым арасындағы бір бәсекелесті жақсы көрмеймін және болғанын қаламаймын. Керісінше бір үйдің балалары болыңдаршы, Мәди, бір үйдің баласы болған артық қой, мысалы. Онда тұрған не бар, иә? Ассалаумағалейкум, баршаңызға қалайсыздар? Бүгін қонаққа келіп қалдық, жаңа кірген кезде қатысушылардың бары айтады, жаңа қатысушысы ба, жаңа қатысушысы ба деді. Енді бәрі мүмкін ғой, неге жаңа қатысушы болмасқа деп, е? Басы бос жігіттің кеше, аша кәдімгідей сұрақ астына алып тастады ғой сені. Не болып жатыр, қалай болып жатыр, ақылын беріп, ақылын айтып. Сөйтіп енді Мәди мына жерде не істеп отыр деген сауал барлықтарымызда тұрған шығар, е? Интрига болсын кішкене, пока оны айтпай қояйық та. Иә, мүмкін осы 5-ші маусымда кеше мысалы көзіне түсіп бір таныс көргісі келетін жан бар шығар. Кім біледі, иә? Мүмкін Мәдимен танысқысы келетін бір үміт кері келген шығар. Немесе жаңағы кеше аша қозғап кеткен мәселесін шешуге шығарғанбыз ба? Онда білмейміз, иә? Білмейміз. Әзірше білмейміз. Иә, эфир бойында жайлап біліне біріледі. Иә, қалай болады? Бірақ Мәди, сендер де мысалы 1-ші маусым мен басқа маусымның қатысушылары бөлінеді ме? Білмеймін, енді мен өзім 1-ші маусымда болдық қой. 1-ші эфирде болдық. Бүгін мына 1001-ші эфирге беріп отырған да келіп отырған. Жаңағы қыздардың айтып жатқаны бір жағынан ана маусым, мына маусым деп ше. Енді бізде бұрын алдында маусым болмағаннан кейін біз оны түсінбейміз да, өйткені біз 1-ші болғаннан кейін біздің алдымызда ешкім болған жоқ. Бұл сөз айтуды қанша күттім. Сөзің аузыңда Мәди, бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Қызықтар көп болады, үміткерлер де көп. Алыстамаңыз сол себепті. Құрметті көрермен, жарнама.
жарнамадан оралдык. Бүгүн бизде 1001-ши эфир. Бул да бир эрекше күн деп билем өзүм. Мади, сөзүн калып кетип эле. Жалгастыра бай. Саламатсыздар ма дагы да? Жарнамадан оралдык деп. Бул сөздө биринчи сезондо көп айтатын эле Ашахан. Я, сөзүн алып. Мен осы жарнама болатын кезде. Бизде фишка болатын. Жарнамага дейин міндетті түрде Мадиге сөз беруге тырысу. Мади сөзүн бастаган кезде бөлүп жарнамага кетип калуу. Сондай бир кызыктар болот. Негизи биринчи айтпакчы бар ғой Мади. Қасында отырған қатысушыны танисың ба Аружан деген? Жоқ. Танығанда кеше көрістік қой. Кеше көрістік. Барлығымен кеше көрсін. Негізі жаңағы Аружан мен жарнама кезінде сөйлесіп отырмыз да, ол айтады: "Ой, мен қалаулымның фанаты болғам. Бірінші маусымды көргем, Мәди отыратын былай, былай шапалақтап" дейді. Аружан, сен жасың қаншада болды бірінші маусымды көрген кезде? 13-ші ма, 12-де болды. Сондықтан Мәди шал болғанымды енді сезген шығарсың, ә? Прямо андай бар ғой, Шахмырза. Мектепте оқитын едім ғой кезде, прям мектептен келе салып, сумкамды шешпей бүйтіп қалауым алдым да, қарап отыратын сонда деген. Прям не пропускала бірде бір эфирларын. Иә, сөйтіп енді Мәди, мен сені көріп кәдімгідей вау деп отырған қатысушылар бар араларда. Қазір жасы нешеде? А, 18 дейсің бе сен? А, я вот 13 деп. Солай екен ба? Солай екен. Санадым мен отырдым. Иә, ол бірінші маусымда отырған Мәдидің қазір мен бір баласы бар, үйленген. Кеше енді аш айтты ғой, мәселелеріңді шешіңдер не болса да деп енді. Бірақ бүгін студияға келіп отыр. Неге екенін қазір талқылаймыз. Оны міндетті түрде бір жауабын береміз, бірақ асықпаңыз құрметті көрермен, өйткені біздің енді 1001-ші эфиріміз шығып отыр ғой енді. Екінші мыңдыққа аяқ бастық. 1001 түн сияқты, иә, кәдімгі әңгімеміз таусылмайды. Сондықтан біздің мақсат кәдімгі жастарды табыстыру, егер әңгімелері жарасып жатса ғана кәдімгі бір ықпал ету. Егер жараспай жатса, ойбай үйленіңдер деп қинамаймыз біз. Сондықтан кенже ақбөпемен кездесіп пе, жоқ па, бір уәде берген еді, анасынан сұрап алам, мен кәдімгі қыдыртам Алматының жаңағы жанында тұрған әдемі-әдемі жерлерге деп. Жоспар жүзеге асты ма, өзінен сұрайық, келе ғой ортаға. Отыр кенже, қалын қалай? Шүкір, аман есен, жақсы. Мына жерде Құндыз айтады, осы маусым қатысушылары бөлінгенді қашан қояды деп. Мен кеше кенжеден байқадыңдар ма, иә? Үшінші маусым қатысушылары келіп еді, жандарым сол жандарым деп. Бесінші маусым қатысушыларына үнемі тиісіп отырады, үшінші маусым келіп еді, жандарым болып қалып бірде. Жоқ, енді мен баршаңызға ассалаумағалейкум. Енді мен келген кезде үшінші маусым аяқ қаттап, енді тәй-тәй басып үшінші маусым мен бастадым ғой. Қанша дегенмен көптен көрмей жүріп көргеннен кейін көзіңе ыстық көрінеді әрине. Ол бірақ екі маусымды бөліп тастау емес менің ойымша. Амандасып жылы жаңағылей бізімді білдіріп, онда тұрған ештеме жоқ деп ойлаймын. Жоқ деп ойлайсыз? Иә, әрине. Бірақ енді қазір жұбың 5-ші маусымда болып жатыр. Ақбөпені кездестірдік. Не болып жатқанын сұрау үшін енді ортаға Ақбөпені өзін шақырайық, иә? Құндыз дайындалып отқан сияқты ғой, сұрақ қоямын деп. Құндыздан бүгін қорқыңдар. Ақбөпені ортаға шақырайық. Келіңіз. Сәлем, Ақбөпе. Қош келдің студиямызға. Қош қалай? Жақсы, өздеріңізде. Шүкір, аман есен. Ақбөпе әрдайым студияға кіріп келген кезде мен бірден эмоциясына қарайым, өйткені барлығы жүзінде жазылып тұрады. Бірдеңе ұнамай шықса, кәдімгідей оны көрсетіп шығады. Бұртиып, иә. Бүгін бірақ жақсы сияқты, иә? Мен бірақ киіміне қараймын, және кенже екеуі бір дүкеннен киінетін сияқты екеуі. Бірдей киініп жүреді, иә, стильдері бірдей. А, иә, ана шұлықтарын қарасаңыздаршы. Бірдей екен. Екеуіңіз бірдей шұлық киіп алыпсыздар. Білмедіңіздер ме бірдей киіп алғандарыңызды? Жоқ, шұлықты білген жоқпын. Мәссаған. Рахмет. Симпсондары бар кәдімгідей. Сонда қалай, мына шұлықтарды сендер екеуің келіспей? Келіспей. Бір дүкеннен сатып алдыңдар, бір күні киіп отырсыңдар. Сен маған алып келген емес пе? Бұл басқа, иә? Мен сары алып келгем, мынау ақ қой. А, бұл ақ, менде алған ғой, значит, получается. Мәссаған. Не деген талғам, ұқсастығы, иә? Рас, мен сен берген бе деп отырмын ғой, оказывается. Жоқ, жоқ. Бұл сары сыйлады. Аяқ қап деп айтқан кезінде, помните? Шылық деп айтуды ұмытып кетті. Аяқ қап. Сол кезде есімде.
Кез келген сөздің артына қосып айта бермедік пе оны? Иә, көзілдіріктің орнына көз қаптық біз. Иә, ана бір орыс бір досым бар, почему сендерде асхана, дәретхана, все заканчивается на хана деп айтады ғой. Сол сияқты отыр ғой енді дұрысын. Күлеміз мына жерде. Өтпей қалды, өтпей қалды. Расымен де қызық кездейсоқтық екен. Енді Ақбөпе кәдімгідей мәз болып кірді студияға, соған қарағанда кездесулер болып жатқан сияқты, иә? Жәймен деп. Жәймен деп болып жатыр. Жәймен деп. Шашын бояп алған алдында. Байқады. И, әңгіме де жәймен деп басталатын сияқты ғой, кішкене тездету үшін, естеріне түсіру үшін видеоларына кезек берейік. Уля-ля. Спасибо за то, что ты есть у меня, дедушка. На видео на кем монтаждады? Выпустим. Выпустим. Демек, кенженің тарапынан айтылып тұр екен ғой, мен сені сүйемін деп. Керемет, керемет. Видео ерекше, әдемі, жақсы. Жаңа Камила сұрайды, кенже ауырып қап еді, мына жерде жазылып кетіңіз деп жазып қойыпты. Мен айтам, кенже бір сағатта екі рет ауырады. Кенжеге бүгін алып келмедіңіз бе? Дәрі дәрмек, кішкене фрукты. Ол қазір жарты сағаттан кейін ауырып қалуы мүмкін. Ауырмайтын шығар. Ауырмайтын шығар. Махаббат қылып жүр дейді ғой. Сөйтіп енді айтыңдаршы бірдеме, не болып жатыр сендерде? Бардыңдар ма сөйтіп демалыс күндері? Алдында эфирге сұрап алдым ғой мен, не деп мамасынан. Yeah. Мамасынан жауап күтіп отырмыз, бірақ бүйтіп. Да, жоқ. Мамасынан сендер кәдімгі. Қатты ұстайды кәдімгідей. Бір жерге достармен барған кезде жарты сағатқа ғана жібереді. 30 минутқа ғана жібереді, 30 минут. 60 минут. 60 минутқа, бір ақ сағатқа жібереді, одан кейін қайт дейді болды. Жетте барып отырды ма, 8-де үйге қайтып кету керек. Жоқ, енді анасынан жауап күтіп отырмын деген қалай ол? Сендер қазпоштамен кәдімгідей хат жібердіңдер ме, соны күтіп отырсыңдар ма? Жоқ, былай ғой, мен жаңа үндеу жібердім ғой алдында эфирде деген. Сосын? Сосын Ақбөпеге айтады қызым деген сияқты. Мен через Ақбөпе араласам ғой қазір мамасымен. Бүйтіп бөпешка арқылы. Иә? Рас айтшы. Кетсе жынды ма, прямой бармайсың ба деген. Әймей жоқ, прямой барып тұрса бір түрлі ғой. Ал микрофон сөйлей береді Малика. Малика, микрофон бар. Мен микрофоным бар негізінде. Айтып отқан ғой, деп Ақбөпе арқылы айналып жүрмей, барып өзің или Ақбөпеден нөмірін алып салмасыз ба, мен осы кенже болам. Танысып жүрген Ақбөпемен осылай осылай сұрап алайын деп едім. Қарсы емессіз ба деп айтсай? Әдеп бар, ғұрып бар. Мен алдында сонау 17-18 миллион халықтың көзінше сұрап алдым. Соның өзі де бір үлкен не болады. Енді оны қазір жай аймай жоқ сұрап бітіп не қылатын болсам, ұят болады деп Ақбөпе арқылы шығып жатыр. Отыршы, тесе бермейді. Бұйыртса, бәрі нормально болып жатыр. Нағыл дейді құрсын. Нағыл деп жатыр. Ой, құдай-ау, қатысушыларға не болды бүгін? Малика, менде микрофон бар деп, екінші микрофон тұрып қойды. Жоқ, былай түсінбей отырмын да, кенже неғы болды, әдет құрып, әдет құрып деген, енді сендер жұп болдыңдар, жұп болғаннан кейін онда тұрған ештеңе жоқ. Мысалы, өзің көзбе көз барып сұрау алғаннан да, например, мен де мысалы жұп болғаннан кейін барып танысып қайттым ғой, ештеңе болған жоқ, бәрі жақсы болды дегендей. Енді біз, енді сендердікі бірден болды, ол өте әрине керемет нәрсе. Енді біздікі жаймен деп келе жатыр. Еще қыздың оқуы бар, басқасы бар, қазір экзамендар тапсыратын анау-мынау деген сияқты. Бірақ жоспарымызда тұр әлі. Құдайға шүкір, негіз бүгін бару керек біз. Қайда? Бүгін бұйыртса. Біз неге жаңағы... Бір күшті жер десейші, иә? Күшті жер. Оны қазір айтатын болсам, уля-ля болады ғой. Анасы жібермей қойсын. Жоқ, ол прям не қылатын жер емес, андай қылып прям ойбай дейтін емес, бірақ ерекше жер андай. Не қылатын жер емес дейді? Прям запрет қойып бар ма дейтін жер емес дейді. Түсінбедім мен, не қылатын жер емес деген қалай? Не қылатын болғанда не ғой анау, сол үшін рұқсат бермейтіндей, андай запрет қоятындай жер емес ол.
Қаланың сырты емес дейсің ғой. Қаланың сырты емес, иә. Кәдімгі қаланың ішінде бір керемет ерекше жер, мына экранда көрсетілмеген жер десем де болады. Иә, иә, сол айтсам болады. Интрига жасап қойын ба сөйтіп. Оған жібереді деген үмітім бар, иә. Білмеймін, Мади, өзің байқап отырсың ба? Жігіт бір тартын қырап, қашқақтап тұрған сияқты ғой. Бізде Мади бірінші маусымның старстасы болған. Ұйымдастыру мәселесіне келгенде, ой-ой, алдына жан салмайды. Мәселе ғой бұл кәдімгідей. Не қысай, не қысай? Жоқ, жаңа айтып жатсыр ғой, анасына барып таныспайсың ба, рұқсатын сұрамайсың ба деп. Енді қызға деген шын көңілің болса, үйленетін болсаң, сол кезде ғана бар да. Әшінен әшіне қалайсы, жаңа қызыңды сұрап кетейін деп едім деген сияқты, сен досы емессің. Келісесің бе осы пікірге? Келісем. Келісесің бе? Демек, анасымен кездеспей жүрген, демек, үйленуге ниетің жоқ деп. Мәселе ондай емес. Паталық қонау деп. Мен мысалы, былай болды менде. Қыздармен танысам, егер уақыт, ой деген бөлек болады да, уақыт деген керек та кішкене. Мен сол уақыт дегенді керек деп жүріп, соңында сол уақытты өзім дұрыс пайдалана алмай үйлендім да, деген сияқты. Сондықтан, егер ойың болатын болса, қызда деген көңілің болатын болса, ешкімнің ойын тыңдамай, өзіңнің ішіңдегі ертең өткен сен айтпайсың ғой сен. Мысалы, қызбен ұрысып қалып, немесе екі кетіп қаласың, сен айтпайсың ғой. Маған сендер айтып едіңдер маған кезінде үйлен, бүйт деп. Сондықтан, қызға деген ойың болса, өз ойың қалай, өз жүрегің нені қалайды, соны істе. Ол қазір саған досың айтады, құрбың айтады, мысалы, жүргізушілер, редакторлар айтуы мүмкін, не, кездесе барсай бір. Ал ол қыздың мүмкін ішінде шынымен де саған деген сезімі бар шығар. Сондықтан ешқашанда қыздың... Кенже қалай тыңдап отыр, қараңдаршы, ешбір қатысушыны бүйтіп тыңдамаған. Аружанмен бірге көрген сияқты ғой, Мәдидің фанаты болған сияқты ол кезінде. Жоқ, негізі деймін да. Өйткені қыз да шынымен ойлап қалуы мүмкін да, мына жігіттің маған көңілі бар екен деп. Қыз баласы әрқашанда алдыға қарай уже ойлап қояды. Мына жігіт менің болашақ күйеуім бола ма, болмай ма деп. Ал жігіттер былай, көреміз енді бұйырған деген сияқты. Сондықтан қыз балаға егер шынымен ойын болмаса, анасына әлі бармайды. Қол бос болса, шығарып, жаңағы баратын жерлеріңе барып. Аружан қарсы мысалы мына жерде. Аружан, жарайды. Ой, мына қара. Сөйле алмай қалды бірден. Микрофоныңды өшірмей қойшы, Мәдидің микрофонын алшы. Жалпы сұрағымды Бөпеге қойғым келіп отыр. Бөпе, қош келдіңіз. Болашақта мысалға күйеуге шығам деп келдіңіз ғой енді бұл жерге. Күйеуіңізді болашақ жары ретінде көріп отырсыз. Енді қаншалықты мысалға анаңыз болашақта сіздің өміріңізге араласады? Ертең даже күйеуге шыққанда да рұқсат сұрайсыз ба? Есі рұқсат бермей қойса шықпай қоясыз ба? Қош көрдік. Бұл сұрақты маған алдында Малика қойған етін, үйіме жауап бергем. Күйеуге шыққанға дейін мен ата-анам ойымен келісіп, анаммен ақылдасып сөйтем. Күйеуге шыққаннан кейін өз семьям болады ғой, бөлек шығып кеткеннен кейін ондай нәрсені араластырмауға тырысамын, араластырмаймын. Айтшы, айтшы, Ерлан. Я мен айтарым бар ғой. Иә, жаңа не ғой? Бағана өткенде мен негізі екеуі ортаға шыққан кезде бір сұрақ қойған болатынмын. Соған Кенжебек сен жауап бермей кеткенсің негізі. Эфирдің уақыты бітіп қалды өткенде. Аха, бітіп қалды. Аха, соған қазір жауап бересің деген ойдамын. Не бітіріп жүрсіңдер, не дым қызық жоқ. Білмеймін енді. Шын, вот реально, честно, ты вот скучный, реально, неинтересно, ничего такого нету. Еще сен айтып отырсың, 60 минутқа шығады, мамасы 60 минутқа жүреді. Ол неге олай, білесің ба? Мен кішкене соның жауабы білетін сияқтымын. Өйткені сенің өзің уақытың жоқ, потому что тебе самому не интересно ана. Вот и все. Осы сұрақтарға жауап бере қойшы, айналып кетейін. Дейді, енді дейді, мысқылдап енді бірдеме астарлатып жеткізіп жатыр ғой. Иә, алдында сұрақ қойған кезде алдын ала бір қадамдар жайлап жасап жатырмын. Кішкене біз танысып, білісіп деген сияқты бөпешке екеуміз, Құдайға шүкір. Бәрі дұрыс, қазір еще жылы-жылы әңгімелер болады. Мысалы отырған кезде біз сұраймыз, қалай болып жатыр, оқуың қалай деген сияқты, сен қалай, менен де сұрайды, сіздің не жұмысыңыз қалай болып жатыр, үлгеріп жатсыз ба, отбасың, ата-анаң деген сияқты. И мен де сұрақ қоямын, енді қалай қазір тойға мынандай-мынандай дейтін болса, қай уақытта деген сияқты, жалпы үйің іші дайын ба деген сияқты, оның бәрін өзіміз жайлап жасап жатырмыз. Аузымды толтырып айтпай жатқан себебім белгілі бір толықтай біліп алғанша содан кейін барып айтқан дұрыс болар, жай ғана айта салғанға деп жатырмын ғой. Енді скучный деп жаңа тисіп айтып жатсыз ғой.
Енді мейлі солай бола, скучный бола қояйын. Мен бақсы мақсатым, басты мақсатым мына жерде сізге күлдіріп ойын сауық сыйлау емес қой. Содан соң өтініш мен шыққанда маған андай ауыр пікір айтасыз ғой сіз ылғи да. Бірақ өзіңіз кішкене сай болсаңыз, өткені сіздің аруыңыздың өзі Мехметқа келіп, сіздің жаңағы телефон желісі арқылы таныстықты тоқтатқаныңыз бар, кездеспегеніңіз бар, әшейін бір лағып жүрген адам тірлігін жасағаныңыз бар. Сатон, мен шынайы ғой кенжек, мен сен сияқты ойнап жүрген жоқпын. Ондай шынайы кездеспеген, ондай шынайлықтан садағай кетейін бар ғой. Олай шынайы болмай ақ қойдым. Бағдарай немерім, мен ойнап жүрген жоқпын, кенжек. Қайдан білесіз, ойнап жүрген жоқпын. Жарайды, сіз нағыз ойнап жүрген адамның тірлігін іс әрекетпен көрсеттіңіз. Басқа сөзім жоқ сізге. Осы Ерлан аға сіз түсінбеймін да, всегда кенже шыққан кезде кенжеге тиісіп отырасыз. Мен білемін оны неге екенін. Жалпы қатысушылар шыққан кезде де ортаға тек қана негатив айтып тиісесіз. Білмеймін осы уақытқа дейін өміріңізде өзіңізде не болғанын, бірақ тым жақсы әп-әдемі қыз келді, оны ұстап қала алмадыңыз. Кеше маған тиіскен кезде, мысалы ортада отырған кезде, әп-әдемі жігіт керек, саған вообще не керек деп айқайладыңыз да, кейін үміткеріңіз Мехметке келген кезде мына жерде бүлдірген бала ұқсап бүйтіп отырдыңыз. Өзіңіздің іс-әрекеттеріңіз біртүрлі, бірақ оны елдің бәріне шашып бір негатив қылып айтасыз, ол дұрыс емес. Енді Мариям, сен оны біртүрлі деп отырсың. Түсінбесең түсінбеймін деп айтшы, түсінбей ақ қойыңыз, не аласыз? Жоқ, Ерлан аға қараңызшы, сізге қызықсыз деп жатсыз да, бұлар сізге қызық болу үшін сіздің позицияңызбен жүрмейді ғой. Екеуіне қызықты болса болды емес па? Мысалы, Ахмет тікелей сұрақ, саған Кенжебекпен мысалы бірге жүрген, қыздар қараңыз дұрыс түсінбей қалды, қызық емес, андай дәмі жоқ, понимаете, вот неме живности нету, как будто андай искусственный болып отырған сияқты. Шахкер мырза мысалы артындағы шөпте мысалы былай қараса тірідей сияқты, бірақ та искусственный да. Кенжебек жалпы ортаға шыққан кезде, Шахкер мырза, мына гүлді айтасың ба? Иә, мына гүлдер енді искусственный ғой, бірақ шын сияқты көріп тұр да. Мен сондай искусство көріп тұрмын, искусственный көріп тұрмын. Кенжебектің өзіне айта кетейін енді, ортаға шыққан қанша қатысушыларға ойбай, тура алдына жан салмай тура сынайды ғой сендер, кездесулер дұрыс емес. Дата андай өміріне не болып жатқанын айтып тастайды ғой мына жерде, как будто өзінің өмірі жоқ. Жоқ, сонда қызық болу үшін не істеу керек? Кәдімгідей интрига жасап, ұрысып, болмайтын жерде тиісіп бір біріне қырылу керек пе? Сол кезде мүмкін қызық болар. Мен дұрысы мына жерде кейін түсіріп, қыздың тағдырымен ойнап, қыздың ата-анасын жылатып, жабырқатып, уайымдатып, қыздың қолына жүзік тағып, оның өмірін тасталқанға шығаруға сәлақ қалдырып, солай жасау керек па саған? Уже Кенжебек ренжи бастады да, мен прошлыйымды қазбалай бастады. Қайта өздеріңізді. Одан кейін қандай шәугіммен шай ішкенін айтты. Енді осы жолы тағы бірдеңке айтты. Ей, кішке таныстық жайлы бірдеңке айтсаш, үй болайын деп отырмыз дейсің. Ей, үй болайын дейтін өтірік әңгіме ол бәрі. Сөздің ішінде даже әке шешесімен таныспаған бала қалай үй туралы айтасың? Сен мына жерде придумывать етіп отырсың. Сен искусственно это все. Я не верю. Сен массың ба әлде не қайғыламын? Мен масс емеспін. Мен просто бас болып отырмын. Үй боламыз дейсіз. Мен әрекет жасап жатырмын. Илияс, Ерлан деймін да, жалпы түсінген шығарсыздар. Кенжеге вообще сұрақ қойдың керек жоқ ол. Гладко күшті жауап қояды. Шан жуытпайды да, шан жуытпайды. Бұл жерде сұрақты бөпей қой керек. Сен жалпы бұл жерде не істеп отырсың? Таныстыр тұрғын, сен айтып берші, қалай болады? Иә, қалай былай ғой, қараңдар, жаңа Нұрлан сен дұрыс айтып отырсың негізі. Кенже, сен өзің пікір білдіргенде мастерсің, бүйтіп тұр. Мен айтайыншы, мен айтайыншы, сөйтесің да пікіріңді білдіресің. Ал біз мысалы, мен өзімді келтірейінші, мен өзім саған пікір айтсам, күліп жібердің ғой негізі. Мен негізі өзім саған пікір айтсам, бітті, сен ренжіп бүйтіп кәдімгі түр жасап қабағың түйіп шығасың. Ал өзің сондайға мәстірсің. Мен шыққан кезде де
Осылай ұрыспай отсақ бәрін скучныйсыңдар деп айтып шығасыңдар. Сендерге қызық болу үшін не ұрысу керек па не осы жерде отырып? Жоқ, мысалы ұрысу емес қой мысалы. Жоқ, мен айтамын да, мысалы, если идеальный адамдар айтса, өздерінде бәрі күшті болып, мен түсінем. Бірақ кілең айтып қандарға қарасам, өздерінде бір келіспей қалған бір деңгейлері. Нұрлан сен всегда сөйтесің да, өзің бір жау қылып бір екі адам таңдап алғансың. Дұрыс болсын, дұрыс болмасын, тақырыпқа сай келісің. Керек пе екеуі, мына жерде төбелесу керек пе сендерге қызық болсын десем. Мен ойлаймын мысалы, кенже, олардың айтып отырғаны, Ақбөпе екеуің де тыңдаңдаршы, олардың айтып отырғаны мысалы, мен Ақбөпемен кездескен кезде көзіне қарап бір бақыт көрем деген сияқты бір, сондай бір өзіңнің сезіміңді сипаттайтын, ерекше бір Ақбөпенің сенің өмірінде қандай қадірі, құрметі бар екендігін көрсететін бір көздеріндегі бір жалын отын, екеуің 60-тағы кәдімгідей 40 жыл бірге өмір сүрген шал мен кемпір емессіңдер ғой, жастарсыңдар кәдімгідей, бір-бірлеріне ұмтылып Құдай ау осы көзін көруге ынтызармын деп кәдімгі жалындап атылып ұмтылып тұратын бір сезімді көрмей тұрғандықтан мүмкін иә айтып тұрған шығар. Мен көп сөйлеп қойған сияқтымын. Негізі ата-анаға келетін болсақ, мен өзім де ойлаймын, ата-анамен таныстыру әлі ерте деп. Өйткені мен кенжені толық қатты танып әрине таныспай ақ қойыңыздар, бірақ біз жаңағы көздегі жалын жайлы айтып отырмыз, тартылыс жайлы. Бір 5 минут бос уақыты болса саған хабарласа ма, көңілін бөле ме, өзі эфирде отырса да мысалы гүл шоқтарын жібере ме сенің тұрған жеріңе, сондай бір не болып жатыр ма саған, қамқорлық, көңіл көрсету? Эфирде отырғаннан кейін, эфирден кейін былай телефонмен сөйлесіп как-то әңгіме айтып сондай болады. Деп мына Ақбөпенің өзі толыққанды бірдемен айта алмай жатқан сияқты. Сондықтан кенже, сен мысалы айтасың, Ақбөпеге сезімім шынайы, мен дәлелдейім, бәрі жақсы болады деп. Онда кәдімгі ата-анамен танысу, келесі сатыға өту деген сияқты әңгіме емес. Шынымен де осы қызға қызығушылығыңды ашық көрсетші, бәлкім ұялып жүрген шығар көрсетуге. Бәлкім жақсы көретінін айтуға, мысалы сен Ақбөпені жақсы көресің бе? Өйтіп, мен всегда видео арқылы жеткіземін ғой. Кішкентай ғана эксперимент. Ақбөпенің көзіне қарап тұрып айта аласың ба мысалы? Ақбөпе, мен сені өте қатты жақсы көремін. Сен маған ұнайсың. Мен болашағымды сенің қасыңда көріп отырмын қазіргі таңда. Өйткені маған сенің көзің ұнайды деген сияқты бір айтшы мысалы. Сезіміңді жеткізші Ақбөпе. Шақмырза, мен оны видеоның артына қойып қойдым. Видео емес. Неге Ақбөпеге? Ғашық адам ғашықтығын жасыра алмайды ғой, әмәде. Өй, кенже түгілі Шақмырза, біз қазір әлекең екеуміз бір-біріміздің көзімізге қарап тұрып ондай дүниені айта алмаймыз. Мүмкін анасы жаңағы қызына деген сезіміне сеніп жігітпен жіберетін шығар. Кенже, давай сен қолына келеді ойнату. Ойнатып жүр, давай осы жерде. Нұрлан қойсай болды ғой, не болды? Нұрлан қойшы. Жоқ, Шақкер мырза, мен не көріп тұрғанымды айтайыншы. Андай зарплаталар төлінбей қалған актерлар болады ғой, там Надежда еще бос жүр ғой, ай келесі апта төлеп қалады ау деген сияқты, тура соларды көріп отырмын. Тура соларды көріп отырмын. Сөйтіп айта аласың ба Ақбөпеге сезіміңді? Әрине айта аламын, бірақ Шақ мырза қанша дегенмен ол кеттік. Мелодраманың бір музыкасын қойсаңдар, иә. Жалпы сен келдің ғой осы жерге, соның өзі біртүрлі андай, негізі көп нәрсені айта бересің ғой аузыңа, ауызға сөз келе береді, бірақ сезімге келгенде кішкене ұялып ішіңде бірдеңе тулап сондай болады. Саған қамқор болғым келеді, саған всегда жаныңда табылғым келеді. Оны енді барынша тырысып жатырмын, енді жаймен деп алдағы уақытта бәрі дұрыс болатын болса. Мен сені жақсы көремін. Мен сені жақсы көремін, қатты жақсы көремін. Ұнайсың маған, сенің қылықтарың ұнайды, жаңа еркелегендерің ұнайды. Ұяласың ғой қайда, ана өзің ұялып қаласың ғой бірдеңе айтқанда бетін жауып, сол ұнайды маған мысалы. Шығарып салайықшы екеуін, жарайды, жақсы көреді екен. Жақсылықта кездесейік, Ақбөпе, жүр.
дегеле, жана гана кенженең кыйнап болса да кадимге айткан сөздерин мен сендим. Шынай айтты. Менің ойымша. Sen sendin mi? Ben ne aytkan istegen joqtum şunu. Ol aytat men sen erkelet kim keled, erkelegen közderin ona ait. Men sen jaqsı kören dep kadimge aytıp jatır. Şunu aytam, süytip aytıp jatır, ya. Endi kenje belkim kebir adamlar bolat misalı sezimin aşıq aytuğa kişkene jürek sinet, uyalat, qısılat. Biraq menin oyumşa jaqsı köretin adamğa jaqsı körem dep aytıp ülgeru kerek. Ötkeni ömir qısqa gana. Sondıqtan ortağa şıqatın kezekti jıp bul ürdüsti jalğa